Әке болғанның өзі бір бақыт қой. Енді үш баламды қазір өсіріп отырмын. Алла қаласа, соларды жетілдірсем, Алла қаласа, менен бақытты әке болмайды деп ойлаймын. Менің ең бір жаман қасиетімнің бірі шығар деп ойлаймын. Сенгішпін. Сосын анау ақ көңілділік бар бір. Болмайтын жерде ақ көңіл болып кетесің. Кейде сенбейтін жерде сеніп қаласың. Сол менің бір қателігім. Өйткені анау ауыз күйген дүрлеп ішеді дейді ғой. Ауызым сол ақ көңілділіктен, сенгіштіктен күйді бір. Талай рет күйді. Сол үшін сол ең жаман қасиет екен. Негізі көп сенбеш кімге тұрса да қанша мақтап дейді ғой. Сол сияқты көзің жеткен кезде ғана сенуге болады екен. Бір сендік, екі сендік, ауыз күйді. Енді қазір адамды бірінші біліп, нақты өзінің аузынан естіп, өзінен көріп, іс-қимылын, іс-әрекетін қандай бағытта қалай ойлайды, қалай жүреді, соның бәрін көріп, көзім жеткеннен кейін ғана қазір шыны керек адаммен араласу да, адаммен дос болу да, содан осы бір басыңа түскен кезде жаңағы бұрын сен сеніп қалған адамның бәрі қасыңнан кетеді екен да. Бір іс түсетінде бірақ қатты ештеңе болған жоқ, бір болмайтын жерлердің өзінде аула адамдар өздерін көрсетеді екен да. Сол үшін мен өзім шешім шығарып жаңағы адамдарды өзімнен кішкене алшақтаттым десем де болады. Және де қазір араласатын достарым санаулық болып қалды да.